Тағы да адамдардың айналысатын мәселесі, әсіресе қазіргі кезде мысалы көп мына үлкен супермаркеттер ұсынатын нәрсе, ол рассрочка деген нәрсе. Рассрочкаға зат сатып алу. Бұның үкімі қалай болады шариғатта? Мен бұның барлығын неге айтып жатырмын? Өйткені қазір біз адал кәсіп деп айтып жатырмыз ғой. Бірақ адал кәсіп деп айтқаннан кейін өмірімізге араласып жатқан нәрселерді білмейтін болсақ, онда біз ол жалпы тақырыпта боламыз да, бірақ мәселелердің үкімін білмегеннен кейін білмеген жағдайда оған кіріп кетеміз. Мысалы, сіз зат сатып алмақшысыз, телефон сатып алмақшысыз. Жалпы бұл зат сатып алу мәселесінде негізі қарызға әсіресе зат сатып алу мәселесінде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам көптеген хадистерінде адамды қарыздан бездіреді. Тіпті Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам: "О Алла тағала, мен қарыздан сақта" деді. Мен дала'иддайн ва галабатир риджал деді. Яғни мен сол бағанағы төлей алмай қалатын қиын қарыздан сақта деп Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам дұға жасаған. Ғұламаларымыз айтады: "Ад-дайну шайнун фид-дин", немесе "Ад-дайну шайнуд-дин" дейді. Ад-дайн деген қарыз, дин деген дін. Сенің дініңді құртатын нәрсе дейді. Және хаммун бил-лайл ва зуллун бин-нахар дейді. Ғұламаларымыз айтады: түнде ұйқысыздық, күндіз қорлық дейді. Қарыз деген нәрсе негізінде. Бізде қазір адамдар осы кірісі мен шығысын есептемейді, көрпесіне қарамай көсіледі, сөйтіп қарызға батып жатады. Мысалы, студент, оның стипендия оқып жатқан болса, стипендиясы 50 000 теңге. Қалған ата-анасы ауылдан әйтеуір үйтіп-бүйтіп қиналып ақша жіберіп жатыр. Бұл баратта, мысалы, бағанағы iPhone 10 немесе Samsung 10 телефонды 600 000 теңге, 700 000 теңгеге қарыз қалады. Оған сондай мұқтаждық бар ма ол жерде? Негізі қазіргі заман сондай заман, ғұламаларымыз айтады, көп реклама жүрген кезде адамда хажа уахмия деген нәрсе пайда болады дейді. Яғни өтірік қажеттілік. Сен өткен жыл ғана телефон алдың, телефоның істеп тұр, нормальный телефон. Бірақ ана көп жарнаманы көрген кезде сенде өтірік қажеттілік пайда болады да, өзің телефоның нашар сияқты, дұрыс істемейтін сияқты, мысалы бұрын байқамаған нәрселерің байқалып, бір сөйтіп ойын кете бастайды ана нәрсеге. Сөйтіп сол үшін қарызданасың. Кейбір адамдар бар, солай жақсы өмір сүру үшін, керемет, мысалы, жұртқа мақтанып той істеу үшін кейде үйін, жерін сатып жатады. Үйін, жерін сатып жатады. Неге? Өйткені бана бір қызықты көргісі келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бұл мәселені айтып кетейік. Осы жерде Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзінің хадисінде айтады: "Ман ба'a даран ау ардан ва лам ядж'ал саманаха фи мислиха лам юбарик лаху фиха" деді. Кімде-кім үйін немесе жерін сататын болса, кейін оның ақшасын тура сондай нәрсеге салмаса, Алла тағала оның ақшасына береке бермейді деді. Оның ақшасына Алла тағала береке бермейді. Яғни жылжымайтын мүлік деген нәрсені алып, бағанағы ысырапқа болмайтын бағанағы той немесе бір нәрсе сондай бір дүниелік рахаттарға, немесе тіпті ғұламаларымыз айтады, оны саудаға да салуға болмайды дейді. Саудаға да салуға болмайды. Мысалы, кейде бір адам өзінің баспанасы, бала шағасымен тұрып жатқан. Соны сататты, айтады, қазір сезон келіп тұр, мына нәрседен қазір жақсылап сататын болсақ, мысалы бағанағы күздің басында, жаздың соңында мынау мектептің заттарын мысалы көптеп алып қазір сататын болсақ, үйінде ақшасын шығарып аламыз, тағы да сондай, тағы да мысалы тура сондай ақша жинап аламыз дейді. Немесе басқа бір затты. Бір мереке келіп жатыр, сол мерекеде атылатын заттар анау деген секілді. Сөйтеді, үйін мысалы залогқа қояды. Үйін кейде сатпаса да, үйін барып залогқа қояды. Сөйтіп ақша алады. Оны саудаға салады. Кейін келе жатқан зат, мысалы, шекарада проблема болды. Зат қалып қалды, бір ай, 2 ай. Болады ғой ондай жағдай. Болады ма? Болады. Немесе тағы да басқа бір нәрсе болды.
Көбінесе дұрыс көрсетпейді, декларацияны дұрыс толтырмайды. Ондай жағдай бар, мысалы білеміз. Сөйтіп сонымен әлгі затына арест қойылды. Немесе ол уақытша шіріп кететін зат еді, шіріп кетті, сол жерде тұрып қалды. Қарыз болды, салған ақшаң кетті ме? Кетті. Енді залогта тұрған үйіңді, қарызды кімнен алдың? Мысалы банктен алдың ба? Банк тартып алды, үйсіз қалдың. Сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, кімде-кім үйін сататын болса, немесе жерін сататын болса, оның ақшасын тура сондай нәрсеге салмаса, Алла тағала оның ақшасына береке бермейді дейді. Сол үшін де қарыз деген нәрседен, әсіресе өтірік қажеттілік деген нәрседен біз сақ болуымыз керек. Жақсылап ойланатын болсақ, егер ойлануға кейде ойыңызға келмей жатса, әйеліңізбен ақылдасыңыз, әйеліңіз айтып беруі мүмкін. Мысалы, өмірден жай ғана өзіңнің басынан өткен нәрсені айтып берейін. Алматыдан жазда отпуск кезінде Шымкентке келесің. Көлігіңе мініп келесің. Артында бала шағаң, мысалы кешірек шығатын болсаң, біраз уақыттан кейін бала шағаң ұйқысы келеді. Сонымен кішкентай мысалы созылып жатып алса, қалғандарына орын жоқ, седан машинада. Сөйтіп, артта у-шу жылайды, бір-бірін итереді, үйтеді. Сөйтіп, 7 сағат миың ашып келеді. Сонымен ой пайда болады. Универсал машина алу керек. Артын тапчаң қылып қоясың, созылып бәрі ұйықтап келеді. Сонымен енді алғаннан кейін тәуірлеу машина алсам десің. Колесаны ашып қарайсың, ана машина қарайсың қымбат, машинаны қарайсың қымбат. Одан кейін оның өзің көлігін сатып, мына көлікті алатын болсаң, разница қанша төлеу керек екен, оны қайдан алуға болады, рассрочкасын қарайсың, ол жерде бағанағы проценті бар ма, жоқ па. Сөйтіп, оның шариғаттағы үкімі деп, соның басың ауырып жүреді. Бір апта басың ауырады, күнде кешке колесаны қарап отырасың, 10 күн ауырады. Сөйтіп, енді өзім басынан өткен жағдай. Бір күні сол үшін айтып жатқаным ғой, кейде әйелдеріңізбен ақылдасып тұрыңыздар деп. Маған айтты, сіз осы көлікпен ауылға жылына қанша рет барасыз деді. Мен сол жазда отпуск кезінде барам ғой. Қыста қолдан келіп жатса, билет болып тұрса, пойызбен келесің, тыныш, рахат. Жылына бір рет, иә. Қысылысып артында отырсыз ба деді. Жоқ, мен өзім орнында рахаттанып айдап отырмын. Сіз қысылып жатқан жоқсыз ба? Жоқ, қысылып. Онда жылына бір рет, бір 7 сағатқа кішкене дауыстарға сабыр қылсаңыз, ол біз қысылысып шыдап отырып бара береміз. Не қыласыз? Оны қарызға батып, көлік алып деді. Соны үшін ойланып қалсың, шынымен де не қыламын, қаланың ішінде нормально жүрмін ғой, не керегі бар деп. Соның басынан әлгі баспасаң кетеді. Яғни кейде адамда мысалы сондай өтірік қажеттілік пайда болады. Сонымен барып қарызға ұрынасыз, басқа қыласыз, әлгі рассрочкаға зат сатып аласыз. Енді осы рассрочка мәселесіне қатысты. Бізде үлкен супермаркеттерде, бағанағы телефон сататын жерлерде, сол магазиндегі бағасы 100 мың болатын болса, тура сол 100 мыңға береді. Мысалы 3 айға бөліп береді. Қарасаңыз, яғни шариғатқа ешқандай қарсы жері жоқ сияқты. Шариғатқа қайшы келетін жері жоқ сияқты. Бірақ бұл жерде біз мына нәрсені білуіміз керек. Енді мен оны өзім тексеріп, өзім қолымен ұстап алған жоқпын, бірақ жалпы негізі мына әсіресе экономика саласында істейтіндерді айтады. Енді көп адамдарда нақты ақша жоқ, рассрочкаға алғандықтан да, былайша айтқанда, клиентті банк тауып беріп жатқан сияқты. Сол үшін де негізінде мысалы сіз 100 мыңға алғаныңызбен банк сіздің атыңыздан ақша төлеген кезде ол 90 мың төлейді деді. Себебі банк арқылы алған кезде банкпен арасында келісім бар, сол бойынша оған арзандатып береді деді. Бірақ сіз 100 мың теңге қарыз боласыз, ол 90 мың берді, сөйтіп 10 мың теңгені сізден пайда көреді. Ол пайда көрмесе не үшін оны? Ешқандай мысалы қосымша ақшасы жоқ, басқасы жоқ, не үшін сізге төлеп отыр? Осындай пайда көретін жағы бар деді. Жарайды, енді ол екеуінің арасындағы мәселе, жасырын мәселе, мен оған қатысым жоқ қой деп айтуыңыз мүмкін. Енді бұл жерде екінші мәселе бар. Сол, мысалы 3 айға бөліп берген кезде, 3 айдың ішінде төлеп біте алмасам, немесе әр айдың мысалы 15-іне дейін деп берсе, 15-нен асқан кезде мен әр күніне мысалы 0,5% бағанағы несін төлеймін, процентін төлеймін деген сияқты, сіз ана жерге келісім шартқа қол қоясыз. Келісім шартқа қол қоясыз.
Бұның шариғаттағы үкімі қандай? Шариғатта оған рұқсат жоқ негізі. Басым көпшілік ғұламалар рұқсат емес дейді. Неге? Өйткені сен харам нәрсеге ол жерде ерікті түрде өзің қол қойып жатырсың. Яғни оған басқа бір мысал келтіретін болсақ, сіз әлгі адамға айтып жатқан сияқтысыз, сізге қарыз беріп жатқан адамға. Егер мен 3 айда осы қарызды төлеп бермесем, онда барып бір бутылке арақ ішемін деп, мысалы. Сіз солай қол қоя аласыз ба? Мысалы, мен 3 айға сенен қарыз алып жатырмын, 3 айда қарызымды төлемесем, барып бір бутылке арақ ішемін деп. Қол қоя аласыз ба? Қол қоя алмайсыз, дұрыс па? Немесе барып біреумен зина жасаймын деп. Қол қоя алмайсыз ба? Ал бірақ мен рибамен, процентімен ақша төлеймін деген кезіңізде, сіздің соған қол қойып жатқан кезіңізде, ол сөзіңізбен мына сөздің арасында айырмашылық жоқ, себебі екеуі де күнә. Тіпті риба ол зинадан үлкен. Пайғамбар саллаллаху хадисінде айтылғандай, риба зинадан үлкен. Сіз соған қол қойып жатырсыз. Демек, негізінде шариғатта оған рұқсат жоқ. Енді кейбір ғұламалар айтады, егер дейді дұрыс саудаға дұрыс емес шарт кіретін болса дейді. Дұрыс емес шарт кіретін болса, бірақ ол шарт, сол дұрыс емес шарт, тауарға немесе тауарға төленіп жатқан нәрсеге кірмейтін болса, одан бөлек шарт болатын болса, және ол орындалмаса, онда мынау келісім шарт дұрыс деген секілді көзқарасты айтады кейбір ғұламалар. Яғни, мысалы, сен соған уақытына жеткізбей төлейтін болсаң, онда сен харамға түскен болмайсың деген секілді көзқарасты айтатын Ханафи мазхабында ғұламалар бар. Біз ұстаздардан сұраған кезде осындай нәрсені айтты, бірақ басым көпшілік ғұламалар оған рұқсат бермейді. Сол үшін де қатты қажеттілік болып жатқан жағдай болмаса, мысалы, үйіңе бір жылытатын нәрсе керек, тағы да басқа да сондай бір қатты мұқтаждық болып жатыр, нақты ақшаңыз жоқ, сондай кезде осы үкімді қарастыруға болады. Ал былай жалпылама басым көпшілік ғұламалар бұған негізінде